Нубиктің несін түсіретін ендеше видеомызға кет. Осылай ауылға келдік. Бұл ауылдың атын білмеймін. Бұл ауылдың аты не? Житель осы, ай, осы ауылдың аты кім? Бұл ауылдың аты Житель ауылы дейді. Житель деген көп. Екі ауыл қосылған. Кеше. Екі ауыл қосылған. Достар, мына жақ қандай жерлер, ана шөл даладағы жер. Достар, көрдіңіздер ме? Достар, қазір біз бас киімімізді киіп аламыз. Достар, қатып жатыр соткам. Достар, не істейміз? Достар, енді егіншілікті алайық. Онда спорт иесі жүгіріп келмесін. Жүгіріп келсе жаман болады. Иесі ұрыспақ болады. Житель бәрін достар, неге екенін білмеймін. Біздің неміз салайық. Осы мындай нет. Нубиктің оқиғасы дейді, достар. Нубиктің оқиғасын оқиғасы деген, достар, мен оқиғаларын. Өйстіп, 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 достар. Достар. Нубиктің оқиғасы. Ауылда тұр, ауылдың өмірі деген достар. Ана үшінші, екі, үшінші бөлім шығарады. Үшінші бөлім шығаратын боламыз. Ай, достар. Лайк басқан Ютуб түсіріп жатырмын. Ютуб түсіріп жатырмын. Өтірік. Иә, ютуб түсіріп жатырмын, қазір көрсетемін. Достар, біреу ғой. Танымайсыздар, сіз айтып қой. Сол лайк басыңыздар, каналға тіркеліп кетіңіздер, достар. О, мынаның бәрі түсіп кетті ғой. Достар, қазір видеомызды аяқтаймыз. Үш жерде қызық болса, егер де 15 лайкқа жеткізсек. Достар, 15 емес, 100 лайкқа жетіп, 10 лайкта болады, достар. Бәрі қанша лайк басады деп лайк басыңыздар, достар. Лайк басып тіркеліп кетіңіздер, достар. Сразу үйге барайық. Йо, зомби! Достар, мен нубикпін ғой. Вон, зомби, зомби, зомби. Hatta пушка. Я зомби, достар, зомби. Өлтірдік. Монстр! Монстр! Братишка, достар. Ой, братишка, кетейін, мынада жеңіп қалсам, шорт болып кетейін, достар. Бұда жеңілмеймін. Табыңыз сырмаңыздар, егер де ой, достар, айтпеңіздер. Егер видеомызда каналға тіркеліп лайк